Қазір барлығы шошый бастайды. Қазақ сендіру өте қиын. 2333. 4 айда 2333, мысалы 15 миллион теңге болатын болса, 4 айда 300 миллион теңге болып шығады. Шетелге шықсаңыз да, басқа қалаға барсаңыз да, қолыңызда телефон болса, болды, отырып жұмысыңызды жасай бересіз. Шамамен қанша табуға болады бір айда? 2 миллион салды. 2 миллион салса, средний 500 мың теңге табуға болады. 2 миллион 500 мың теңге бір айда шығарып алатын болады. Бүткіл әлем кірсе де, сізге ешқандай кім көрінбейді. Налог төлене ма? Налог төленбейді болған. 1 миллион салса 20 мың теңге пайда. Иә. Yeah. Бір күнде. Бір күнде. Риск бар ма бұл салада? Риск жоқ. Ешқандай риск жоқ. Анализдің дұрыс жасалса, ақша күйіп кетеді деген ондай нәрсе жоқ. Ақшаңыз ондай күймейді. Үй алғаннан гөрі осыған сақ болады. Осыған сақ болсаңыз болады, иә. Далда сақ. Ештеңке істемей, мына Бақыт мырзаға сеніп 1 миллион теңгеңізді берсеңіздер, 10% 100 мың теңгеңізді аласыз. Үстіне пайда 1 миллион 100 мың қайтарып береді. Бартаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы. Каналымызға қош келдіңіздер. Құрметті достар, бүгінгі шығарылымды арнайы түсіру үшін біз Алматы қаласынан Ақтөбе қаласына келіп отырған жайымыз бар. Бүгін сіздерге өте тамаша, қызық, Қазақстанда әлі ешкім жарнама жасамаған, тек өздері ғана айналысып жүрген керемет кәсіппен таныстыратын боламыз. Негізі мынандай нәрсе ғой, мысалға мен сізге айтсам, құрметті көрермен, сіз маған 1 миллион теңге беріңіз, мен сізге 1 миллион 300 мың қып қайтарып беремін десем, немесе 300 мың теңге беріңіз, мен сізге 390 мың теңге қып қайтарып беремін десем, сіз бәлкім келісуіңіз мүмкін. Бүгінгі шығарылым дәл осындай форматта болады. Бүгін сіздерге спотовый сауда деген осы трейдинг саласын таныстыратын боламыз. Жалпы өте қызық екен. Бүгінгі шығарылымды міндетті түрде соңына дейін көретін болсаңыздар, табыс көзі әртүрлі. Және де олар бір-біріне ұқсамайды. Керемет сала деп айтуға болады. Мысалы қараңыздар, осы спотовый сауда арқылы әртүрлі өзінің бөлімдері бар. Мысалға біреуін ғана келтіретін болсақ, егер сізде 15 миллион теңге ақшаңыз болатын болса, сіз мысалға осы салаға салатын болсаңыз, 4 айдың ішінде 300 миллион теңге қып шығарып ала аласыз. 2333%-ға өскен. Бұл нақты дәлелденген, қазір сіздерге көрсететін боламыз. Және де қысқасы, пайда табуға болатын, риск жоқ, керемет сала. Бағанағындай, егер де сізде аз ақша болатын болса, аз ақшамен де бастай аласыздар. 30% сіз салған ақшаңыздың 30% шығарып ала аласыздар. Мысалға 300 мың теңге салсаңыз, 390 мың теңге шығарып ала аласыздар. Қысқасы, шығарымды міндетті түрде сондай дейін көріңіздер. Сонау Алматыдан Ақтөбеге қызық бір саланы көрсетуге келдік. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Әлемдік сауда енді Қазақстанда. Бастаймыз. Құрметті көрермендер, сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің кейіпкер Бақыт мырза. Ассалаумағалейкум. Жақсы. Енді Ақтөбеге келіп қалдық сізге. Жалпы осы қазіргі таңдағы сұранысқа ие, Қазақстан нарығында жоқ, керемет бір саламен айналысып отыр деп естідік. Солай енді жетіп келдік сізге. Қандай кәсіппен айналысасыз? Мен өзім Binance-та ішінде спотовый торговлямен айналысамын. Именно криптовалюта саласында, яғни баған криптовалютаны, яғни монета бар, арзан бағаға алып, қымбат баға сатамыз. Қанша уақыт болды? Айналысып жүргеніме 3 жылдай уақыт болды. Бізде өзіміз арнайы команда жұмыс бар, яғни ол 1 жылдан асты уже командамен жұмыс атқанымызға. Қанша адам командада? 9 адам. Айлық оборот қанша? Айлық оборот 20-25 миллион. Пайда ол жерде? Сол чисто пайда. 25 миллион таза пайда, иә? Таза пайда. Айлыға оборот кетіп қала ма сонда? Жоқ, обороттан бөлек 20-25 миллион пайда. Өте жақсы. Жақсы. Спотовый торговля дегеніміз не ол? Спотовый торговля жаңа айтып өткендей, қандай да бір криптовалютаны, яғни бір биткоин болсын, биткоинді арзан бағаға алып, анализ жасап, оны қымбат бағаға сатамыз. Бұл бұрыннан бар ма негізі? Бұрыннан келе жатқан нәрсе, иә. Бірақ Қазақстанда әлі ешкім Қазақстанда әлі енді в основном көбісі акциямен айналысады. Спотовый торговля енді енді нарыққа кіріп келе жатқан жоқ. Почти жоқтың қасы десем де болады. А сіз қалай келдіңіз бұл не спотовый торговляға? Спотовый торговля мен осыдан 3 жыл бұрын нелер арқылы келгем. Интернеттен, яғни реклама не ана мынау ол кезде фьючерс болды. Фьючерсте в основном сделкаға кірген кезде сделка шықпай қалса, ол кезде сіз ақшаңызды бәріңіз күйдіріп аласыз. А спотовый торговляда арнайы бір өзінің бір стопы бар, пайдасы бар. Ол жерде ақша саласыз ба, определенный бір минус 2% болса, тек ақшаңыздан 2% кететін болады.
спотовый торговля, осын, осы саланы более көбірек зерттедім осын. Қазіргі таңда риск бар ма бұл салада? Риск жоқ. Ешқандай риск жоқ. Анализді дұрыс жасаса, ақша күйіп кетеді деген ондай нәрсе жоқ. Ақшаңыз ондай күймейді. Аха. Екінші сұрақ көбісінде мазалайтын бұл қазіргі таңда налог деген өте бір актуальный сұрақ болып тұр. Налог төлене ме? Налог төлемейді бұған. Неге? Потому что салған ақшаңыз тек платформа ішінде жүреді. Яғни сіз через банк арқылы жұмыс жасамайсыз. Тек Binance-қа саласыз, Binance-тың ішінде жүргізетін басы болады. Окей. Конкуренция қалай? Конкурент жоқ. Конкурент бір-біріне конкурент болмайды. Бір-біріне конкурент болмайды ешқандай. Бүкіл Қазақстан кіріп кетсе де, бүкіл Қазақстан қойды тоже. Бүкіл әлем кірсе де, сізге ешқандай конкурент болмайды. Алып кету қиын ба негізі үйренуді жасау? Ешқандай қиындық жоқ. Қарапайым нәрсе, қарапайым заттар. Бұл ешқандай қиыншылық жоқ қандай қатты бір. Мына біздің артымызда тұрған осы, иә? Иә, артымызда тұрған бір монета. Мысалы, ең сүйікті монета. Мысалы, алдым деген осы. Телеграм каналға жіберген. Сделка точка хода жасап, мына жерде 18.73 деген кіресіздер. Осы аралықта 10% пайдасы тапқан. 10%. Мысалы 100 мың теңге салса, 10 мың теңге пайда табады, иә? Пайда табасыз. Негізі солай қарапайым есептей салуға бола ма, чтобы көрермендер түсіну үшін мысалға мына жақта сызып көрсететін болсақ, айтатын болсақ, айына бір 1 миллион теңге тап, 1 миллион теңге салды дейікші, қанша ақша табады? Например, айына 1 миллион теңге салатын болса, мысалы айына бір кете 30-35% пайда табатын болса, одан біз 300-350 мың теңге пайда табуға болады. Бұл ал егер күнделікті осындай ақша айналдырып отырса ше? Күнделікті десеңіз, мына жақта, яғни біздің салада мысалға day trading бар. Сосын кратка срок. Сосын долга срок бар. Яғни day trading дейтініміз ол біздің күндік табыс. Яғни теханализ бойынша, яғни day trading 15 минут, 20 минут, 1 сағаттық табыс көзі. Яғни ол сіздің анализіңіз сол күні 4 немесе 5 сағатқа созылуы мүмкін, немесе кейбір жағдайларда болады, ол 5 минут, 10 минутқа созылуы мүмкін. Уақыты белгісіз. Уақыт белгісіз. Яғни day tradingпен жұмыс жасауға болады, ол жақта күнделікті 3-5% пайда табуға болады. Салған ақшаның. Салған ақшаның. Күнделікті. Күнделікті. 1 миллион салса 20 мың теңге пайда. Иә. Yeah. Бір күнде. Бір күнде. Окей. Okay. Кратка срокта бұл, яғни теханализ несі бойынша, термині бойынша дневной таймфрейм дейді. Яғни дневной таймфреймен, яғни бір күндік таймфреймен жұмыс жасасақ, бұл жақта чисто айлыққа жұмыс жасайсыз. Яғни бұл жерде 30%-дан 50%-ға шейін пайда табуға болады. Яғни тек анализіңіз дұрыс болса, осындай пайда көп. Ол бір айда, иә? Ол бір айда. 1 миллион салса 500 мың теңге пайда. 500 мың теңге пайда болады 1 миллионнан. Долга срок дейтініміз, ол қандай да бір монетаны алып, фундаментальнысын қарайсыз, яғни фундаменталкасын қарап, яғни сол монетаның перспективасы қалай, ары қарай 3-4 жылда қалай көрсетті өзін деген сияқты. Ол жақта 1 миллионнан кетті. Мынау долга срок, например, 1 жылға ұстайтын болсаңыз монетаңызды, үстінен 3 немесе 4 миллион пайда әкелуі мүмкін. Бір жылда ма? Бір жылда. Даже одан да жоғары болуы мүмкін. Егер бір 15 миллиондай ақшаң болатын болса, осыған салып тастайтын болсаң, сен қанша көре аласың? Қанша пайыз көре аласың? Яғни былай айтқанда 300-400% пайда көре аласың. Солай ма? Иә. 15 миллион салсаң қанша ақша сонда есептегенде? Енді есептеп қараңыз, өзіңіз примерно 45 миллион болады ма? Примерно 45 миллиондай болады. Бір жылда. Бір жылда. Лучше үй алғаннан гөрі осыған сатып алатын шығарсыз. Осыған сатып қойсаңыз болады, иә. Долга срок. Негізі көрермендер, көп адамдар негізі сене бермейді ғой, бірақ бұл енді әлемдік сауда ғой. Бұл әлемде болып жатқан қазіргі таңда осы дәл осы сәтте 2024-те болып жатқан оқиға. Сондықтан білмеймін, қазір ешкімге таңғалмайтын болдық. Сондықтан да шынымен де 15 миллион теңге салсаңыздар 45 миллион теңге қылып шығарып алуға болады бір ақ жылдың ішінде. Окей. Енді бағанағы мен өз басым риск жоқ дегенге білмеймін, қатты бір сеніп тұрған жоқпын. Сол түсіндіріп айтып берсеңіз, көп адамдар сенбейді оған. Қалай трейдингте риск жоқ деген нәрсе? Яғни бізде мана атап өттік қой басында, фьючерс бар и спотовый торговля. Спотовый торговляда спот. Яғни сіз, например, биткоин, BTC. Қазір таңда анализ жасайсыз. Вот, например, біз анализ жасадық, біздің мына жер точка хода болады.
точка входа, о, яғни біздің сатып алатын точканы айтамыз. Мөлшер. Сіздің астыға минусыңызды қойып қоясыз. Егер монета астыға қарай кетіп баратса, 2% минуспен шығып кетесіз. Яғни мына жерде сіз 1 миллион салсаңыз, мына жерде сіздің пайдаңыз пример ретінде 5% деп айтайық. Егер ол сіздің анализ бойынша нарық, например, қандай да бір ситуацияға тап болып төмен қарай кетіп баратса, баға астыға қарай 2% стоп лосс дейтін нәрсе бар. Стоп лосспен сатылып береді автомат түрде. Яғни сіздің 1 миллионнан 20 мың теңге минус болады. 980 мың теңге ол сіздің шотыңызда тұра береді. Өзі лақтырып жібереді. Өзі лақтырады, автомат түрде лақтырып жібереді сізді. Сол риск жоқ. Сол жерде риск жоқ, иә. А егер өсетін болса 5%-ға өседі. 20 мың теңге пайда көресіз. А даже былай-былай болған өзінде сен 3% пайдаға шыға аласың ғой. Даже хоть мына жерде монета 3% пайда беретін болса, сізге осы жеткілікті болса, 30 мың теңге, онда сол жерде шығып кетсеңіз болады. Окей. Енді қараңызшы, Қазақстанның тұрғындары мына бір видеоны көреді, бір ақшасы бар адамдар көреді дейік. Олар қорықпай бұл салаға кіре береді. Ал ақшасы жоқ адамдарға қандай бір вариант бар? Мысалға, қолында бір анау ата заманнан бері жинап келе жатқан бір 1 миллион теңгесі бар дейік та, мысалға. Бірақ үйден шықпай бір табыс тапқысы келеді. Осыған кірсе болады ғой, иә? 1 миллион теңгемен айына 300 мың теңге қорықпай табуға болады, смело. Үйден шықпайды. Үйден шықпай, жұмысқа бармайды. Просто күніне қанша уақыт кетеді? Күніге енді әркім әртүрлі, енді в основном енді биткоин саласы бізде Қазақстанда болсын, уақыт әртүрлі да. Ол жерде Нью-Йоркский биржа бар, Лондонский биржа бар, Московский биржа бар, уақыт әртүрлі. Яғни в основном біз Нью-Йоркский биржамен жұмыс жасаған жақсы көреміз. Ол бізде кешкі сағат 6-тан кере түнгі 12-ге шейін болуы мүмкін. Осы аралықтарда сіз 2 сағатыңызды жұмсап, бір қандай да бір монетаға анализ жасап кірсеңіз болады. Сосын мынандай сұрақ. Кез келген ақшамен кіре беруге болады, 5 мың теңгесі болса да? 5 мың теңге. Минималка 10 доллар ғой. 10 доллар. 5 мың теңге. 5 мың теңгеден бір 10%, 20% табуға болады. Көп сандай айтады да, мысалы бағана 1 миллион деп айтып отырқ қой біз. Соған көп қорқады, бізде 1 миллион теңге жоқ деп. Негізі 20 мың теңге болсын, 30 мың теңге, 100 мың теңгеңіз болсын, осы салаға кіріп, айналымға ақшаны салып, айналдырып, сіз жоғары табысқа шыға аласыздар. Және де егер осы саланы полностью түсінетін болса, инвестиция тарта алады, иә? Мысалы туыстарыңызға, көршілеріңізге айта аласыз. Менде бір железо бетон ақша алып келетін бір сала бар, сен маған 1 миллион теңге береді тұр, мен саған ана үстінен ана қайтарып беремін десе, негізі береді көбісі. Солай да кіруге болады негізінде. Нақты жұмыс жасайтын осы үш стратегия, спотовая торговля дегеніміз осы. Қазақстанда әлі күнге дейін мен білмеймін, өз басым көрген емеспін. Мен көрдім ресейдің нелерінен, блогерлерінен көрдім, бірақ Қазақстанда YouTube-қа, Instagram-ға әлі бұл шыққан жоқ. Сондықтан да бір эксклюзивный шығарым деп айтуға болады. Жақсы, тағы қандай бір артықшылықтар бар бұның? Бұл жерде артықшылықтары бір арнайы бір орынға тәуелді болмайды. Қандай шетелге шықсаңыз да, басқа қалаға барсаңыз да, қолыңызда телефон болса, болды, отырып жұмыс жасай бересіз. Тағы айтатын жайт, мана атап өткендей, налог мәселесі, налог төленбейді, биржаның ісіне ақшаңыз салып қойып, сол жерде айналдырып отыра бересіз. Сізден мынаның әрқайсысынан мысал бар ма? Мысалға біз мынандай ақша салдық, мынандай ақша шығарып алдық деген сияқты. Бар, иә. Яғни мына долгосрокты мысалға айтатын болсақ, мана атап өткендей көбісі таңғалып отқан шығар. Қазір монетаны қосып көрсетейін. Негізі Binance деген жалпы мен кеше көрдім да, Криштиану Роналду өзінің парақшасына реклама жасап жатыр. Бұл дегеніміз қалай сонда? Әлемдік жұлдыздармен істеп жатқан әлемдік сауда ғой, былай айтқанда. Биржа ғой, былай айтқанда. Яғни Binance енді өзіміздің президентімізбен жаңағыдай келісім шарт жүргізілген, чтоб бізде легально былай айтқанда жұмыс жасауға болады. Заңды түрде жұмыс жасайтын нәрсе. Жұмыс жасауға болады, иә. Ешкім саған не ап айына осы 10 миллион тауып аласың, 20 миллион тауып аласың деп айта алмайды, иә? Ешкім айта алмайды. Налогтан қыспайды. Вообще күшті. Енді Роналдоның өзі реклама жасап жатса, демек өте жақсы салалардың бірі деп айтуға болады. Кеттік. Көрсетейік. Жаңағы долгосрокты көрсетіп жіберейін. Мысалы көбісі таңғалып жатқан шығар. Пример ретінде. Так, ТРБ монетасын көрсетіп жіберейін. Так, осыдан сентябрь айында ТРБ монетасы, так, бізде сентябрь айы
Bay көрсөтчүлөп айын. Мисалы сизге мына атып өткөндөй 15 миллион акчаңыз болсо, ошо жерден точка входа жасап, яны көтөрүлгөн жерин көрсөтөйүн. Бизде 2461% көтөрүлгөн, яны сентябрь айында. Каз булай көрсөтөйүн, 24-кө го, 23-кө. Декабрдын 23-ү бул, э? Жок, сентябрь. Жок, экинчи точкасы. Экинчи точкасы, я. Декабрдын 31-ине чейин вообще бизге так, бизде эмнекта бул? 2333% берди бизге. Яны бул сентябрдын 16 сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Накты 4 ай. 4 айдын ичинде. Мен 4 айда булай көрсөтөйүн мына жакта. 4 айда kaça payda? 2333. 2333 процент. Енді мысалға сіз үй алам деп отырған ақшаңыз мысалы 15 миллион теңге болатын болса, бұны 2000%-ға көбейтесіз ғой. Сонда қанша болады шамамен? 300 миллион болады ма? 300 миллион болады. 300 миллион. 15 миллион теңгеңіз 4 айда 300 миллион теңге болып шығады. Ешқандай рисксіз, иә? Ешқандай рисксіз, иә. Аха. Вот. Міне. Есептеу дегеніміз осы. Қазір барлығы шоши бастайды. Қазақты сендіру өте қиын. Мысалы, біз ана енді біз аптасына 3 бизнес шығарамыз ғой. Сол кезде айтады да, Еркебан сен өзің бит түнде ұйықтап отқан кезде негізі ойланасың ба дейді де, өзің айтып отқандарына несе. Мен айтамын да, көріп отырық, біз келдік, офисына келдік, командасын көріп отырық, біз сонау Алматыдан Ақтөбеге келіп отырық, енді бәрін дәлдеп беріп отыр, барлығын көрсетіп жатыр. Білмеймін, неге мен өзімнің жұмысымнан ұялуым керек. Мысалға, егер сіздерде осы тренингқа, болмаса осы спотовый саудаға кіріп, өздеріңіздің табыстарыңызды тауып жатсаңыздар, неге біз соған бақытты болмасқа? Мысалға, біздің канал арқылы, білмеймін, қазіргі таңда біздің есептеуіміз бойынша 2300-ге жуық адам кәсіп ашқан. Сондықтан бұл, білмеймін, өз басымыз пайдамыз тигізіп отырық деген ойдамыз. Сосын міне Бақыт Мырзаны таныстырып отырмыз сіздерге. Алдағы уақытта бірге жұмыс жасайтын болсаңыздар, барлық ақпаратты соңына қарай беретін боламыз. Сол үшін негізі заманнан қалмау керек. Заманның түлкі болса тазы ошал дейді. Енді бұрын мысалы соғыс кезінде автоматтар шығып жатқан кезде қазақтар шоқпармен жүгіріп жүр деп бұрын Ахметбек айтушы еді. Сол сияқты қазір әлемдік мысалға саудаға бүкіл әлем бойынша Кристиан Роналдоның өзі кіріп реклама жасап жатқан кезде қазақтар әлі күнге дейін сол базарда тұрып күннің суығында сауда сатқанға былай айтқанда риза болып жүрміз. Сол үшін ерте ма кеш пе кіретін нәрсе, сол үшін біз енді алғашқылардың бірі болып сіздерге көрсетіп отырған жайымыз бар. Бізде мысалы осындай телеграм канал бар, яғни оқушылар осы каналға тіркеліп, мысалы осы жақта зелпілер жіберіп тұрамын, яғни қандай монетаны сатып алу, қай кезде сату керек, яғни өздері анализ жасап, мен тек точка ходысын жіберемін. Мында мысалы поликс монетасы бар, одан кейін суй, сосын сей дейтін монет жібердім, сосын сайбер. Осы аралықта біз поликс монетін осы қанша процентке барғанын жазып отырамыз, яғни поликс монетасы 17%-ға барды, сайбер дейтін монета 9.38%, сей дейтін монета 10%-ға барды. Одан кейінгі тағы осы монеталар жіберіп, қанша процент қайда, қанша пайда тауып тұрғанын осы жіберіп тұрамыз. Осыны оқушылар алады да, бірге бір жасап бірге бір жасап, иә, саудаға кірісе де болады. Мына жерде біреуіне тоқтап көрсетеміз. Мысалы мына жерде 35% деген біз өсім ба бұл? Бұл 35% дейтініміз, яғни мына жерде тек келесі сатып алған точкадан келесі точка аралықты айтамыз. Сол аралыққа шейін анализ жасалынады, яғни 35% дейтініміз, соның арасынан например 10, немесе 5, немесе 15% көріп жатса да, яғни әрбір бізде оқыған адам сол жерде өзі анализ жасап сол точкадан шығып кетсе де болады. Яғни қай уақыт қай точкада шығады, сол точка оның пайдасы болып қалады. Пайдасы болып қалады, иә. Окей. Ал оның полный өскенін күте берген ғой ма? 100% өскенге болады. Күте болады, иә. Ол риск па уже? Жоқ, ешқандай риск жоқ. Яғни бұл жерде стратегия уже пайда 10%-ге жетсе, сіздің пайдаңыздың тек 50%-ын сол жерде сатып жіберу керексіз. Пайдамен. Сізге потому что рынок пайда беріп тұр. 50% сатасыз и қалған 50%-ті қай жерден кірдіңіз, сол жерге стоп қойып қоясыз.
Yani siz bu baga 10% көтеп, обратно астыга түскен жағдайда siz biz убыточный шығып кетесіз. Яғни 50% ақшаңыздан пайда көріп шығып кетесіз. Енді шәкірттеріңіз туралы айтсаңыз. Негізі қанша адам оқытыңыз осы күнге? Осы күнге шейін 30 адам оқытқам. Соның ішінде 15 шәкіртім жақсы жұмыс жасап жатыр. Арнайы өздері анализ жасап, өздері шығарды. Сіз осы күнге оқытпағансыз ғой негізі? Вообще инфобизнесте хабарыңыз жоқ, курс сатпағансыз. Жоқ. Тек өзіңіз ғана айналысып жүресіз. Тек өзім айналысып жүремін. Иә. Бізге негізі андай комментарияға жазады да, андай нәрсе жазады. Егер өзі жақсы ақша табатса, неге курс сатады дейді да? Негізі бұл кісі курс сатпайды, өзі жақсы ақша табады да, просто нарыққа енді кәдімгі сұраныс болғаннан кейін көп адамдар Инстаграмына, комментарияға барлық жаққа жазғаннан кейін бұл кісі енді жай ғана ұсынып көрмекші. Егер оқиым десеңіздер, міндетті түрде соңына дейін тыңдаңыздар, арнайы ұсыныс болады. Жақсы, шәкіртіңіз туралы айтсаңыз, 30 адам оқыған. 30 адам оқыды, соның ішінде 15 адам, 15 шәкіртім жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр. А 15 не болды? Қалған. Қалған 15-сері чисто олар инвестиционный жолға кетіп қалды. Тек қана ақша салып отыр. Тек ақша салып жұмыс жасап отқандар. Ал 15-і айналдырып отыр. Айналдырып отыр, жеке өздері отырып айналдырып, өздері айналдырады, немесе Telegram группа бар, сол жақта жұмыс жасап отыр. Средний айына қанша табады? Средним енді әртүрлі енді ол жерде ақшасына байланысты 200 мың 300 мың теңге пайда тауып отыр. Біздің бір таныс жігіт сізде оқыды ғой, екі аптада қанша 3 миллион тапты ма? Екі аптада 3 миллион теңге тапты. Таза пайда ма? Таза пайдасы. Біздің танысымыз, біз қазір атын айтпай қояйық, алдағы уақытта сіздерге аты жөнін толық айтатын боламыз. Осы екінші шығарылымда біздің Бақыт мырзамен келісіп жатыр, сіз Алматыға келіңіз. Алматыда тағы да бір шығарылым жасайық, сол жақта шәкіртіңізді қасыңызға алып көрсететін боламыз. Ол жігіт мені осы Ақтөбеге шақырған сол жігіт. Екі аптада 3 миллион теңге таза пайда таптым деді. Өте керемет бизнес деп өз мақтап отыр. Сондықтан біз енді ат терлетіп, мен ауырып тұрсам да қазір әрең тұрмын, бірақ осындай денсаулыма қарамай осы кісіні түсіруге келіп отырмын. Өйткені екі аптада 3 миллион теңге таза пайда тапса, мен айттым, неге түсірмеске, өте жақсы шығарым болатын сияқты деп сөйтіп келіп отырмыз. Негізі сізде оқудың бір артықшылығы неде? Артықшылығы енді бізде оқушылар оқығаннан кейін, оқу бітіргеннен кейін, яғни әркімнің алып кету әртүрлі ғой. Өзі ары қарай жасайды, өзі ары қарай жаса алмаса бізде Telegram канал бар. Telegram каналы, яғни сіздің орныңызға біз жұмыс жасап береміз ғой, былай айтқанда. Анализ жасап, сіз менің сол анализдеріме кіріп отырасыз. Үшінші? Үшіншісі, яғни жұмыс жасай алмаса, яғни Telegram каналға қосыла алмаса, яғни қорықса жұмыс жасауға, бізде инвестиционный не бар, инвестиция қабылдаймыз. Сол инвестицияда өзінің ақшасын салса болады. Ол жерде қанша процент алады? Ол жерде процент әртүрлі, ол жерде. Яғни суммаға да байланысты. Яғни үлкен ақша болса, біз қатты рисковать етпейміз. Яғни әртүрлі ол жерде. Қазір инвесторлар алып жатқан инвесторлар бар. Ол жерде 7-10-12% салған ақшасын. Салған ақшасын пайда тауып отыр. Түк ештеңе істемей, мына Бақыт мырзаға сеніп 1 миллион теңгеңізді берсеңіздер, 10% бір 100 мың теңгеңізді аласыз. Үстіне пайда 1 миллион 100 мың қайтарып береді. Жақсы. Шәкірттің 3 түрі бар. Тағы бір рет айтып өтейік. Біріншісі бұл курсты оқиды, өз айналысады и ақша табады. Мына екіншісінде курсты оқиды, сосын барып өз ақша табады. Ақша тапқаннан кейін, егер де не істейтін болса, қиналып жатса, жалпы сделкалар таба алмай жатса, жалпы өзі дұрыс қолынан келмей жатса, анализ жасай алмай жатса, міне Бақыт мырза өзі жасап береді де, сөйтіп көмекке келеді, короче. Сіз Telegram чатта отырасыз да, сөйтіп мына жақта сізге дайын нелер жіберіп отырады, сделкалар. Просто соған саласыз, өз ақшаңызды шығарып беріп отырасыз. Короче, миыңызды ашытпайсыз ғой, сделка іздеудің қажеті жоқ. Осы Бақыт мырзалармен келесіз, сізге бір ай достық береді. Бір айдан кейін табысқа шыққаннан кейін сіздер қандай да бір 30 мың теңге төлейсіздер. Айына 30 мың теңге төлейсіздер, бірақ сіздерге дайын сделкалар беріп отырады. То есть вообще басыңызды қатырудың қажеті жоқ. Егер де сіз курс оқыңыз, мен ары қарай миымды ашытқым келмейді десеңіздер, мен Бақыт мырзаға сенсеңіздер, ары қарай миыңызды ашытпай ақ табыс таба алатын боласыздар. Үшіншісі бұл осының барлығы болады. Курс оқисыздар, өзіңіз ақша табасыздар, сосын барып көмекке келеді және де инвестиция. Мысалға вообще басыңызды ауыртқым келмейді, просто мен салған ақшамды қайтарып берші дейтін болсаңыздар, 1 миллион теңге бересіздер, сол средним сізге 1 миллион 100 мың қайтарып береді. Болды. Үйсесіз де үйде отырып табыс таба бересіз. Қысқасы,
Бағанағы бізге жазатындар мен кішкене мүгедек едім, үйден шыға алмайтын едім, болмаса мен ауылдық жерде тұратын едім. Біздің ауылда адам саны аз ғой, ертек айтпаңдар, анау-мынау дейтін адамдардың барлығына бұл әлемдік сауда. Бүкіл әлем бойынша сіз саудаға шығасыз. Ауылда отырсыз ба, Мальдивта жүрсіз ба, білмеймін. Мүгедексіз ба, қандай жағдай болмасын мысалға, сіздің күйеуіңіз үйіңізден шығармай қоюы мүмкін мысалға. Ондай жағдайлар да бар. Үйде отырған аналар, мысалы, декреттегі аналар, мысалы, сізге декретіне ақша түсті, бір 2 миллион теңге түсті. Осы тренингке ақша саласыз, ешқандай не жоқ, риск жоқ. Аласыз да, пайдаға шығып кетесіз. 2 миллион теңгеңізді шамамен қанша табуға болады бір айда? 2 миллион салды. 2 миллион салса, средний 500 мың теңге табуға болады. 2 миллион 500 мың теңгеге бір айда шығарып алатын боласыздар. Сол үшін егер сәлде болсын ақшаңыз болатын болса, негізі осы неге спотовый саудаға салуға кеңес беретін едім. Әсіресе мына үй аламын, машина аламын деп жинап жүрген адамдар болатын болса, бір жыл шыдаңыздар, бағанағындай 200%-ға, 2222 333. Я, 2333%. 15000 теңге саласыздар. 15000 теңге процент саласыздар және де 300 миллион теңге пайда табасыздар. Бұл бір жылдың ішінде. Бұл кәмгі болған нәрсе. Бұл енді андай шамамен айтып отқан жоқпыз сіздерге. Осы 4 ай. Мысалға сентябрь ақша салды, декабрьде осында 300 миллионға дейін пайда табуға болады. Енді мынандай сұрақ. Неге егер керемет болатын болса, бүкіл әлемдегі адамдар кіріп кетпейді деп деген сұрақ да мысалға. Сізге қалай жауап беретін едіңіз? Егер барлығы тамаша болса, барлығы жақсы болса, неге барлық қазақ немесе бүкіл әлем осымен айналыспайды? Енді барлық адамдар мынаумен жұмыс жасайтын болса, бұл жерде яғни айтып өткендей, бұнда да риск бар. Риск бар, яғни дұрыс анализ жасамаса адам ол минусқа кете береді. Білімсіз болса. Білімсіз болса минусқа кете береді. Ал егер де андай заттар бар, бұл нәрсе психологияға байланысты тоже. Рынктың жүруіне байланысты. Каждый раз мысалы адам 2 немесе 3 минус табылған сайын, ол өзін жоғалтады адам. Яғни анализдері дұрыс шықпайды. Осыдан астыға төмен қарай кете береді. Яғни ақшасын айырады солай. Дұрыс анализ жасамаған кесірінен. Сосын бұл жерде негізі дұрыс анализ жасап, рынокты дұрыс қарау керек. Яғни андай болмау керек қой. Күнделікті қылып, мына как не ретінде көріп, қалай айтсам болады деп. Азарт. Яғни бұл жерде күнделікті азартқа кіріп кетпеу керек. Яғни күнделікті табыс көзіне қарап. Анализ жасайсыз. Бұл жерде стратегия пайдаланыңыз. Әр трейдердің, яғни оқушының өзінің стратегиясы бар. Бір стратегия пайдаландыңыз ба, сол стратегиядан шықпау керек. Бір айда мысалға 5 немесе 10 сделка жасайсыз ғой, болды, одан артық жасауға болмайды. Бір күні минус ұстап алдыңыз ба, келесі күні сделкаға қатыспайсыз. Осында демалу керек. Адам миын демалту керек осындай заттарға. Яғни сіз құнығып кетпеу керек ақшаға, иә, айтқанда. Негізі былай средний айына қанша ақша табуға болады? Бағана сіз айтып отырсыз ғой, құнығуға болмайды және де құнық қалай айтса болады, то есть қатты құнығып кетпеу керек, қатты үйде жатып алмау керек, жұмыс істемей. Вот средний мысалға айына қанша ақша табуға болады? Бұл жерде капиталға байланысты енді. Капитал менде примерно бір 2 миллион теңгемен айына стабильно қанша табуға болады? Айына стабильно кетіп 500-600 мың теңге табуға болады. 500-600 мың теңге табуға болады. Окей. Енді қараңыздар, мына жерде мысалы 19 декабрь деп тұр ғой. Мына жерде 20 декабрь, 21 декабрь, 23 декабрь, 24 декабрь, желтоқсан айлары сіздерге арнайы не жіберіп отырады ғой, сделкалар. То есть бағанағы айтып отқандай, миыңызды ашпайсыздар. Дайын сделкалар жіберіп отырады, сол жерден алып білім болатын болса, Бақыт мырзадан үйренген болсаңыздар, ары қарай табыс тауып кете аласыздар. Қысқасы солай. 28%. Бұл қанша, бір күнде ма? Бұл ма, қазір қарайын. Сол 20 декабрь күні жібердім. Так, жаңа қай? 26 күн. 6 күн. 6 күнде 28% береді. 30% ғой шамамен. 30% ғой, қалай? 1 миллион салатын болса 300 мың теңге. Бағана айтып отқан осы ғой. 1 миллион теңге ақша салдыңыздар, 6 ғана күнде 300 мың теңге пайда таптыңыздар. 6 күн жеткілікті болды. Жақсы. Енді курс туралы айтсаңыз, қандай ұсыныс бар? Курс, яғни мен өзім ақтөбенікімін, ақтөбеде үйретемін осыным. Есе адам саны Алматыда көбірек жиналып жатса, Алматыға баруға дайынмын.
5 күн оқытасыз. 5 күн оқытып, сол жерде тоғыз жерін барлығын трейдинг жайында барлығын түсіндіріп өтетін. Қалған уақыттарда дайын сабақтар болады. И осы чаттар болады. Жақсы. Бағалар қандай? Бағасы офлайн бізде 500 мың, онлайн 300 мың теңге. 500 мың келіп оқиды. Келіп оқиды. 300 мың теңгеге онлайн болады. Кураторлар бола ма? Кураторлар бар. Кері байланыс болады. Бүкіл Қазақстан бойынша оқи алады. Бірақ Алматыға келіп оқса болады. Және де егер офлайн олар 5 күн келетін болса, толық түсіндіріп кете ала ма? 5 күнде түсіндіріп кете алады. Өзі ашып, уже айналым жасай алады. Айналым жасай алады. Аха, окей. Енді бұл жерде андай нәрсе, егер де Алматы қаласына сұраныс көп болатын болса, демек Алматы қаласына келіп оқытады. Бақыт мырза, егер де мысалға осы Ақтөбеге сұраныс болса, Ақтөбеде оқыта беретін болады. Сондықтан сіздерде екі қала не бар, ұсыныс. Егер де Алматыға жақын болатын болсаңыз, Алматыға келіңіз. Ақтөбеге жақын болатын болсаңыз, Ақтөбеге келіп оқысаңыздар болады. Курстың бағасы 500 мың теңге, және де 300 мың теңге онлайн, 500 мың теңге келіп оқитын боласыздар. Қысқасы сол, осы толық түсінді деген ойдамыз. Егер де бір сұрақтарыңыз болып қалатын болса, төменде сілтеме тұр, соған өтіп алыңыздар, және де менеджерлердің нөмірі тұр. Егер де бір қандай да бір сұрақтар дұрыс қойылмайтын болса, енді кішкене айып етпеңіздер. Қазір қатты бір ауырып тұрған себептен, білмеймін, мен кішкене басым қорытпай тұр көп нәрсені, бірақ сіздерді көп түсінді деген ойдамын. Жалпы бұл салаға кірулеріңізге өз басым кеңес беретін едім, өйткені білмеймін, барлығы цифрлардың барлығын көріп отырсыздар, қанша пайда табуға болатынын, және де риск өте аз екен, сондықтан да кеңес беремін. Менеджердің нөмірі төменде қалдырылған, хабарласыңыздар, толық ақпаратты беретін болады, және де төменде сілтеме тұр, соған да өтіп алыңыздар. Қысқасы, алдағы уақытта сабақтар да берілетін болады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Әрбір қазақ бай да бақуатты болсын. Рахмет. Сізге рахмет. Жақсы.